Құрметті достар, Нұр Сұлтан бұрынғы атаулары Акмолин, Целиноград, Акмола, Астана 1997 жылғы 10 желтоқсаннан бастап Қазақстан Республикасының елордасы. Акмолин қала мәртебесін 1862 жылғы 26 қыркүйекте алды. 2020 жылғы 1 қаңтар жағдайы бойынша қала тұрғындары саны 1,136,008 адам. Бұл Алматыдан кейінгі Қазақстандағы екінші көрсеткіш. Қала Қазақстанның орталық бөлігінің солтүстігіне Ақмола облысында Есіл өзенінің алабындағы өзен маңы жазықтарында орналасқан. Миллионер қаласы мәртебесіне 2017 жылдың маусымында қол жеткізді. Нұр-Сұлтан елдің солтүстігінде Есіл өзенінің жағасында орналасқан. Қазақстанның заманға лайық жаңа астанасын салу идеясын мемлекеттің бірінші президенті Нұрсұлтан Назарбаевқа тиесілі. Елорданы Алматыдан Ақмолаға ауыстыру туралы шешімі Қазақстан Республикасы Жоғарғы Кеңесі 1994 жылы 6 шілдеде қабылдады. Астананы ресми көшіру 1997 жылғы желтоқсанға жүзеге асты. 2019 жылдың 20 наурызда Қазақстанның президенті Қасым Жомарт Тоқаев қаланың атын Нұрсұлтан деп өзгертуге бұйрық берді. Құрметті достар, Нұрсұлтан күні құтты болсын. Қазақстанымыз гүлдене берсін. Artık olmaz sen arayla gündesim Appak ay bol görünesin bir desem Men özüne kalganımda kezespey Soluktan ne ekenin bilmesem Yeger seni Bir deregen şarkı desem